Қайырлы таң, құрметті қазақ елі. Бүгін біз тағы да балыққа шықтық. Келген жеріміздің аты Қызылөзен мен Сақақұдықтың арасы, Түпқараған ауданы, Маңғыстау облысы. Енді қараймыз, қазір қармақтарымызды суға лақтырып қойдық. Әрі балық түртіп бастаған жоқ. Негізі ауа райы жел оңтүстік шығыстан, жылдамдығы көп емес, 3 метр секундына. Енді күтеміз енді барлығын. Қызықтың бәрін балық түсіп жатқан жағдайда сіздерге көрсетемін. Бізді қараңыздар, бізге жазылыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызды беріңіздер. Біз жауап беруге әрқашанда дайынбыз. Мынау біздің арайлап атып келе жатқан таңымыз. Бүгін ерте шықтық қаладан 103 шақырымдамыз. Қараңыздар, неде болса бұйырғанын аламыз. Қарашаның бүгін 8-і. Балық мынау өткен айдағындай, алдыңғы айдағындай қазір көп түртпейді. Күннің сәл салқындауына байланысты балық оңтүстікке қазір баруда. Дегенмен де қараймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Русландікі және түртті. Тартып келе жатқан сияқты. Шығарып келе жатыр. Шығарды. Үлкен балық екен, е? Көрдік біз. Дегенмен де 20 адамның ішінде біреуіне түртті. Алыстан сүрттік негіз. Русланы да екінші рет түртіп отыр. Тағы шығарып келе жатыр. Балық негізі түртті, түсті. Соны енді тартып, қармақпен шығарып келе жатыр. Біз сіздер алыстан қарап отырмыз, алыстан. Шығып кетті ма, не болды? Негізі жаңа айтып өттім, 20 адамның ішіне тек қана осы жігітке бүгін түртіп жатыр. Алып келе жатыр. Міне шығарды балықты тағы да. Екінші балығы, біз оны құттықтаймыз, я. Бүгін жақсы жолы болып жатыр. Айтып тұрған 20 адамның ішінен тек осы жігітке осы балықшыға түртіп жатыр. Қараңыз, жүрісті қараңыз. Қандай мақтанышпен. Енді балықшылар енді біздің осындай болады. Алыстан түсіріп тұрмыз. Сапасы жақсы болмаса кешірім өтінеміз сіздерден. Дегенмен де қарауға болады. Міне тағы да Руслан шығарып келе жатыр. Жоғарда кісі бере салам десе бере салады ғой. Ішімізде тек ұстап жатқан осы жігіт. Балықшылардың ішінде. Қанша спиннинг тұр? Қазір қараймыз, алға қарата жүруде. Алдындағы алған екеуін көрдіңіздер ғой, енді мынау үшіншісі. Артқа кетті, толқу үстінде шығып кетеді ма деп. Шығарды міне.
қандай қуанышты. Жүрген жүрісті көрмейсіз бе? Тезден түртіп жатқан кезінде өстіп жүгіріп тұру керек негізі. Беріп жатқан кезде алып қалу деген мағынада айтып жатқаным. Тағы да қарайық, я. Мына жаңағы Русланның ұстаған балықтары, үш балық. Дегенмен де жаман емес сияқты. Ол жігіттердің өздері тамақтану үстінде, түскі астың кезі. Аулап жатырық. Негізі дәлірек айтқанда аулап жатыр. Осы Руслан деген жігіт. Қалғандарымыздікі әншейін әурешілік. Мына жақта да жігіттер аулаймыз деп тырысып жатыр. Дегенмен де Русланнан басқа ешкімге түсіп жатырған жоқ. Бізді қараңыз, жазылыңыздар. Қолдан келсе, я, ана тілінде шығып тұрамыз енді. Мен өте алысқа кетіп қалыптым. Мен мына жақта тұрмын, міне. Жақындауым керек шығар. Жігіттер жақсы алып жатыр. Тәбеттеріңіз көтеріңкі, астарыңыз дәмді болсын, жігіттер, я. Құрметті көрермендер, сонымен бүгінгі балық аулауды көрсетуімізді аяқтаймыз. Бүгін тек бізде ұстаған жаңағы Руслан деген балықшымыз. Қалғандарымыз тек әзірше жай әурешілік болды. Жазыңыздар, жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Қолдан келгенше сұрақтарыңызға жауап беріп бастаймыз. Жақсы сау болыңыздар, келесі балықта кездескенше.